Үш ай жаздың екі айын демалысқа арнайтын халық қалаулары бұдан былай аз тынығады. Мемлекет басшысы бүгін депутаттарға жазғы демалыс мерзімін қысқарту туралы ұсыныспен шықты. Парламент палаталарының бірлескен отырысына қатысқан Нұрсұлтан Назарбаев қазір арқаны кеңге салатын кез емес екенін ескертті. Өйткені халықаралық, саяси, әрі экономикалық жағдай тұрақсыз. Әрі заң шығарушы органның қоржынында жатқан құжаттардың салмағы да зіл батпандай. Ұсынысты халық қалауларының қалай қабылдағанын тілшіміз айтып береді. Елімізде жас шықса ең көп демалатын екі топ бар. Бірі депутаттар, енді бірі ұстаздар. Мұғалімдер шәкірт тәрбиелеп тер төксе, халық қалаулылары заң қабылдап қалжырайды. Ал күрделі ой еңбегі әбден шаршады. Адам ретінен демалыс ешқашан да көп болмайды ғой. Сондықтан әрине бізге өзіміз енді тұлға ретінде жаңағы семьямызбен бірге барып демалып келгенді жақсы көремін. Президент бүгін аз демалып көп жұмыс істесеңіздер деді. Анығында бізде демалыс көп, өнімдірек жұмыс істесек деп жүрген халық қалаулыларының өздері. Сондықтан демалысты қысқарту президенттің ұсынысы емес, бұл топтың өз қалауы. Этот вопрос это решите вы сами. Тем более я знаю, что среди вас эта тема нет. Өз араларыңызда бұл мәселенің әлденеше рет талқыланғанын білемін. Маған осындай ұсыныспен шыққандар да болды. Мұндай шешім депутаттық корпусқа мемлекеттік органдармен бір ырғақта жұмыс істеуге мүмкіндік берер еді. Парламент қоржынында ондаған құжаттар жатыр. Олардың алды қысқа мерзімде 42 айында бекейді. Жуырда үкімет құрамы ықшамдалды. Министрге қандай жауапкершілік артылады? Комитеттердің құзыреті, аймақтық органдардың міндеті, заңдық күші бар құжатта көрсетілуі тиіс. Сол кезде кейбір органдар өз міндетін өзгеге артып салмайды. Бір жұмыста бірнеше орган қабаттасып атқармайды. Бір атқарушыға бірнеше бастық болмайды. Кім неге жауапты екен заң нақтылайды. Депутаттар ең алдымен өкілетті дұрыс бөліп, үкіметте кім не үшін жауапты екен заң жүзінде бекітіп беруі тиіс. Очень много ступеней выполнения поручений документов. Құжаттарды орындау сатылары көп. Төменнен жоғары қарай 8, жоғарыдан төмен қарай тағы да 8 саты. Құжат бастылық 3-4 есе көбейген. Барлық министрліктер өздеріне жауапкершілікті алмайды. Жоғарыға жөнелтеді. Оңтайландыру нәтижесінде министрліктерде барлық мәселелердің нүктесі қойылуы керек. Парламенттің екінші үлкен міндеті құрылымдық реформалар жасау. Бұл реформалардың барлығы біріншілікті бағыт бизнесті қорғау, елге инвестиция әкелу мәселесінің төңірегіне топтасады. Мысалы, заң шығарушы орган кәсіпкерлік кодексін қабылдауы керек. Көп ұзамай арбитражды институттардың қалыптасуы үшін заңдық негіз қалыптасуы шарт. Бұл құжаттардың тізбегі тезірек қабылданбаса, елге инвестиция келу екіталай. Өйткені жергілікті соттарға инвесторлар сеніңкіремейді. Поручаю правительству до 1 апреля 2015 года разработать. Үкіметке 2015 жылдың сәуір айының біріне дейін парламентке арбитраждар туралы бұның жобасын дайындап әкелуді тапсырамын. Заң шығарушы орган кәсіпкерлікті кешенді түрде дамытудың барлық құқықтық базасын оңтайландырады. Президенттің тапсырмасымен заңды тұлғаларды тіркеу, есептен шығару тәртібі жеңілдейді. Рұқсат беру құжаттарының тең жартысы келер жылы электронды форматқа көшеді. Және пайдаланылғанына 7 жыл толмаған автокөліктер үшін техникалық байқаудан өту енді міндетті болмайды. Предусмотреть по принципу одного окна. Тұрғындардың жұмысқа тұруы мен шет мемлекетке баруы, жүргізуші куәлігін алу үшін қажет болатын анықтамалардың барлығы бір терезе қағидасымен беріледі. Және 2015 жылдан бастап коммерциялық мақсатта пайдаланылмайтын жаңа көліктер үшін техникалық байқаудан өту міндетті емес. Тендер жайда көп кешікпей бір жақты болады. Үкімет жыл соңына дейін мемлекеттік сатып алу туралы заң жобасының жаңа редакциясын қос палатының қарауына ұсынады. Нағыз қызу пікірталас осы құжаттың төңірегінде өрбігелі тұр. Өйткені тендердің төңірегінде дау көп. Заңдардың тағы бір үлкен шоғыры жер қойнауын пайдалану, жоғарғы оқу орындарын академиялық басқаруға көшіру, ауыл шаруашылығы саласында кооперация құру, миграция саласын қамтиды. Елбасының бүгінгі тапсырмасындағы мына үкіметке сол халыққа қиындық түсірмеу жөнінде. Міне осындай мәселелердің көбісі болып отыр. Міне сондықтан да біз жұмысты атқарамыз. Келер жылы Ұлы Отан соғысының 70 жылдық мерейтойы. Осы шара қарсаңында соғыс ардагерлері мен тыл еңбеккерлеріне бір жолға материалдық көмек көрсетіледі. Ардагерлердің мерекелік шара кезінде Астанаға келуі, Мәскеуге баруы, барлық шығындарды мемлекет өз есебінен көтергелі отыр. Жәнегүл Төлеміс, Дархан Әлбек, президент телерадио кешенінің көмегімен, Қазақстан ұлттық телеарнасы.